Әр таң сайын ТДК 42 арнасының шымылдығын ашатын «Қайырлы таң» ақпаратты сазды бағдарламасы әдеттегідей өз жұмысын бастайды. Күндеріңіз көркем болсын. Әсерлі әңгіме, әуезді ән, танымдық сюжет, әлемдік ақпарат, жағымды жаңалық – бұның барлығы да «Қайырлы таң» бағдарламасында. Сіздермен бірге жарты сағат ішінде болатын Жадыра Жандарбекқызы және де Наурызбек Лесов. Жеміс-жидектер адам денсаулығына өте пайдалы, және де әр жемістерде адам ағзасына пайдалы дәрумендер көптеп кездеседі. Әсіресе қыс мезгілі мен көктемде оларды көптеп тұтынған жөн. Иә, Жадыра, алдағы келе жатқан көктем мен жаз науқанында осы жеміс-жидектер мен көкөністерді көптеп пайдаланып, бойыңыздағы дәрумендер қорын арттыратын шақ. Жеміс-жидек өсіру Қазақстанда 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан бастап дами түсті. Жеміс-жидектің құрамында тұнып тұрған адам ағзасына қажетті дәрумендер бар. Сол себепті оны алдағы қыс мезгілінде мейлінше көп қолданып тұтынған жөн. Жеміс көкөністі ашық күйде сақтауға болмайды. Олай жасаса, біріншіден олар түсін, екіншіден өздеріне тән дәмі мен хош иісін жоғалтады. Сол себепті жеміс көкөністі шыны ыдысқа салып, желім қалпақпен аузын жауып, мұздатқышта сақтайды. Кейбір көкөністерді көк жуа, ас көк, жақсылап жуып, оп тымқыл орамалға орап, кәдімгі жұқа қалтаға салып, мұздатқыштың астыңғы қабатына қойса, ол бірнеше күн сол күйінде сақталады. Ұлық пайғамбарымыз Мұхаммед адамдардың жеміс ағашын отырғызып, жемісін игілікке жаратуын құптап қолдаған. Ол бұл орайда өзінің хадис шәрібінде былай дейді: егер мұсылман кісі жеміс ағашын отырғызып, одан адам, хайуанат немесе құстар дәм татса, көлеңкелесе, махшар күніне дейін садақатты сауапқа қалады делінген. Қырық қабаттың ішкі бөліктерінен гөрі сыртқы қабықтарында каротин мен С дәрумені өте бай. Сол себепті оны қайнатқанда қабығын аршымай, жақсылап жуып қайнатқан дұрыс. Көкөністерді қайнатқанда құрамындағы минералды тұздар азаяды. Картоп 20% тұз жоғалтады. Сондықтан картоп мейлінше аз суда қайнатылады. Жеміс-жидектен жасалған тағамдарды тамақ ішерден 1 сағат 1.5 сағат бұрын дайындау қажет. 3 сағат өткен соң картоптан жасалған сорпада 40-60% дәрумен қалса, 6 сағаттан соң ізі де қалмайды. Жеміс-жидектерді шикі күйінде де, әрі қабығымен жеу керек. Өйткені ішкі бөлігіне қарағанда қабығындағы дәрумен бірнеше есеге көп болады. Жадыра, Қадыр Мырзалиннің «Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра» деген керемет өлеңі бар. Домбыра қазақ халқының ұлттық саз аспабы. Домбыра туралы сөз қозғалса, көңілімізде қазақи тәрбие, ұлттық салт дәстүр тұрады. Иә, Наурызбек, домбыра үні арқылы адам ішіндегі лас ойлардан тазарып, денсаулығын жақсарта алады. Домбырада жыр, толғау, терме, айтыс, күй, тағы да басқа шығармаларды орындауға болады. Домбыра қазақ халқының өте ерте және кең тараған нағыз табиғи ұлттық музыкалық аспабы. Көне шумер тілінен аударғанда кішкене садақ деген мағынаны береді. Қос шекті шертіп ойнайтын музыкалық аспап шекті шертпелі аспаптар тобына жатады. Аспап әртүрлі үлгіде тұтас ағаштан ойылып жасалады. 9, 11, 14, 24 пернесі болады. Күй арнайы құлақтарымен келтіріледі. Аспап үні қоңыр, құлаққа жағымды әрі жұмсақ болып келеді. Домбыра қазақ халқымыздың символы десек те болады. Себебі кезінде ата бабаларымыз осы домбыраның құлағында ойнаған және осы домбырамен бірін бірін, мысалы күй тартыста, ән шеруде өзін домбырамен көрсеткен. Сондықтан домбыраның Қазақстанымызда ең беделді орын алады, қадір тұтады. Біздің Батыс Қазақстан облысында Едіге ағамыз бастаған домбыра жасайтын шеберлер құдайға шүкір көп. Олар тек қана домбыра жасаумен емес, тағы да басқа аспаптармен қазір жасап жатыр. Жетіген, шертер, тағы да басқа домбыралар, басқа аспаптармен. Thank you.
домбыра сан ғасырлардан бері сырын сақтаған. Қазақ даласында кеңінен танымал аспап. Дегенмен домбыра әр аймақта әртүрлі болып келеді. Солтүстік, орталық, оңтүстік аймақтарда домбыра көлемі шағын, 7-9 пернелі болса, батыс Қазақстан аумағында кездесетін домбыра шанағы жұмыр, мойны ұзын, 12-14 пернелі болып келеді. Домбыра аспабының негізі екі түріне байланысты. Аспапта күй орындаудың екі түрі: төкпе мен шертпе қағыстары қалыптасқан. Сазды күйлер арқа өңірінде, ал төкпе күйлер батыс аймақтарда кең таралған. Домбыра шертудің сұқпа, яғни сұқ және орта саусақпен шертіп ойнау, жап тақымта шекті бос күйінде қағып пернені басып отыру, іліп қақпай шекті іліп қағу, теріс қақпай жоғары төмен деп аталатын түрлері бар. Домбыра аспабының екі шекті түрінен басқа үш шекті, қос жақты, кең шанақты, шіңкілдек немесе балақай домбыра деген түрлері де кездеседі. Домбыра аспабында халық күйлерін ғана емес, батыс және шығыс классикалық шығармаларын, танымал туындыларын орындауға болады. Адам болатын бала алысқа қарайды. Тілі шығып, оңы мен солын танығаннан кейін кезге нәрсе балаға жаңалық болып көрінеді. Алдындағы әпке ағаларының әке шешелерінің жасап жүрген істеріне қарап, солар секілді болуды армандайды. Балаға айтқан, көрсеткен нәрсенің барлығы да шындық, сұлу, әдемі, үйлесімді болуы керек. Сонда ғана бала балғын талдан биік бәйтерекке айналары сөзсіз. Бала тілі бал, бөбектеріміздің армандары орындалғай. Телефон. Он мен примеске жандайт. Сосын сапшери бе. Жандайт. Жандауға, сүлуге, бебемізге. Сосын телефон мен білге, қалда зарядка бітеді, сол кезде оны зәркеге қоямыз. Қыстың ызғарлы күндері ұмыт қала бастағандай, көктемнің алғашқы жаңбыры да жауып, жер көгере бастады. Табиғат жаңара бастағанда сіздің де, біздің де жаңарғанымыз дұрыс. Бәрінен де бірінші гардеробыңыз бен косметика салғышыңыздан бастағаныңыз дұрыс. Ең алдымен ажарыңызға ажар қосатын, жүңіз-жүңізді нұрландыратын косметикаларыңызды ретке келтіргеніңіз дұрыс. Сонымен қатар ескісін лақтырып, жаңасына жаңа рең қосып, оларды дұрыстағаныңыз абзал болады. Бүгінде макияжға арналған құралдар жетерлік. Соның бірі мынадай опадалап жаққыш құралдар. Олардың қайсысы қайда қолданылып, тазалығының қалай жасалатынын білмесеңіз, біздің маманның кеңесіне жүгініңіз. Кес бізде бұған тональный основа деген жауға пайдаланатын кес. Оны бетіп жаққан жақсы үстіне. Бірінші тональный основа мына жерде тексереміз, то есть тонды сәйкес келу керек, мойынға да бетке де түсі. Бетіп движение, кәдімгідей массаж движение сияқты направление болу керек. Сондай кесті. Басқа кесті, мынандай кесті, ол деген опан жауға пайдаланатын кесті. Мынандай кесті, ол құрттай не болады, скошенная. Ол румяны жауға. Румяны сосын контур контурирование істегенде мына жерге қолданатын кесті. Содан кейін кестер мынандай жіңішке скошенная кесті, бізде қас бояға пайдаланатын кесточка. Теньмен не болса, карандашпен бояғанда керек болатын кесті. Сосын ресничный край деген болады, соны бетіп прорисовка жасауға жақсы. Мынандай бүкіл кесттер, ол
тенге пайдаланады. Тен, сосын контурирование дегенде жирный контурирование жасағанда беттін, то есть пішін өзгертетін. Соны майлы корректор жақанда мына жеріне не пайдаланатын кестер болады. Сосын тағы мынандай кестер оны нелерге тен жағуға. Күнделікті пайдаланып жүрген заттар үнемі тазалықты қажет етеді. Тіпті макияжға арналған опаталап жаққыш құралдарды да аптасына бір рет тазалап тұру керек. Өйткені бояу жаққыштардың талшықтарының арасында теріге кері әсерін тигізетін әртүрлі зақымдаушы микробтары болуы мүмкін. Жұмасы негізі бір жұмада бір рет жуу керек. Мыльный растормен, проточный анай сумен жуған жақсы. Ерін бояйтын кесті күнде пайдаланғанда жуған жақсы, содан кейін мынамен растормен сүртуге болады. Лоргексидин деген барабат кірісіп. Макияжға арналған жаққыштардың таза болуы безеу мен тері ауруларының алдын алады. Сол себепті бояғыш құралдардың таза болуын қадағалап, тазартылу жолдарын есіңізден шығармағаныңыз жөн. Біздің арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге қайырлы таң демекпіз. Тұрақты көрермендеріміз үшін қызғылықты бейне сюжеттерді ұсынуға шаршамайтын біздің түсірілім тобымыз бұл жолы озат оқушы кім деген тақырыпта қызықты бейне сюжет дайындаған болатын. Ендеше бірге тамашалайық. Әр оқушы үшін 5 деген баға алу мақтаныш, яғни олардың басты арманы озат оқушы болу. Әрбір оқытушы оқушыларын тек үздік оқуға тәрбиеледі. Әрине ол оқу озаты болу оңай емес, балалар өздері еңбектеніп өздерінің еңбегінің нәтижесінде осындай дәрежеге жетіп отыр. Біздің мектепте дәстүрлі мына жылдың аяғында жұлдыздар шеруі болады. Сол шеруге оқу озаттары қатысады. Сол жерде марапаттау барлығы сол кезде болады. Енді тек қана мектепте оқу озаты емес, оқушылар сонымен бірге спорттық жарыстарға да барып жүр. Дарын интеллектуалдық олимпиадаларына қатысады балалар жыл сайын барып. Осы интеллектуалдық олимпиадаға барғанда да балалар үздік жаңағы бірінші, екінші орындарды бермейді жаңағы біздің мектепте. Енді озат оқушы дегенде ол баланың өзі қабілетіне байланысты, я кейбір оқушылар жаңағы қабілетті оқушылар тез қабылдайды. Соған байланысты оларға жаңағы қосымша тапсырмаларды көбірек беріп, сол арқылы балалардың зейінін, жаңағы қабілетін осылай дамытып отырамыз. Жаман оқушы болмайды, жаман ұстаз болады дейді. Егер мұғалім мен ата-ана балаға тапсырманы дұрыстап түсіндіре алса, түгел бір сынып озат бола алады. Ұстаздар оқушыларын түрлі олимпиадаларға, білім сайыстарына қатыстырып, әрқашан шыңдап жүру қажет. Жаңа технология мен методиканы кеңінен қолданатын ұстаз ең бастысы баланың қызығушылығын оята білу керек дейді. Мен оқу озаты болу үшін сабағымды жақсы оқу керекпін. Жаман баға алғанда сол жаман бағаны кетіру керек. Өзім қателерім болса асығып жазбау керексің, апайға дұрыстап тексеріп алып көрсетуің керексің. Оқу озаты болу үшін балалар пәндерді жақсы оқып, еңбекқор болып жүру керек. Және мен олимпиадаларға қатысамын. Қазақ тілі әдебиетті оқу дүниетану олимпиадаларына қатысатын боламын. Осы мектептегі би өнеріне де қатысамын. Би өнерінде біз әртүрлі билер үйреніп конкурстарға, концерттерге қатысамыз. Сондай ақ қазір тек баға үшін оқитын оқушылар да бар. Егер 5 алсам, ата-анам мен мұғалімнен мақтау естемін деп түсінбесе де жаттап алуды әдетке айналдырған. Бұл дұрыс емес, себебі болашақта оған баға емес, білім қажет. Баған емес, білімді бірінші орынға қоятын оқушы қашан да сабырлы, бәрінен бұрын тапсырманы орындап, сабағын тап тұйнақтай тындыруға тырысады. Егер әр сыныпта озат оқушы көп болса, ол мұғалімнің ерен еңбегінің жемісі болып табылады. Лавр жапырағының құрамында фитоцид, бізге қажетті микроэлементтер мол. Сондай ақ ағзаны қалдықтан тазартып, иммунитетті көтеруге көмектеседі. Ертеде кептірілген лавр жапырағын халық медицинасында көп қолданған екен. Я, жадыра, дұрыс айтасың. Құрметті көрермендер, егер де үйіңіздің ауасын хош иістендіргіңіз келсе, немесе ұйқысыздыққа ұрынып жүрсеңіз, ара шаққанда немесе тері ауруларымен шалдықсаңыз, осы лавр жапырағы сізге көмекке келеді.
Лавр жапырағы үйдің ауасын тазартады, тағамды хош естендіреді. Лавр жапырағының құрамында фитоцид адамға қажетті микроэлементтер мол. Ол ағзаны қалдықтан тазартып, иммунитетті көтеруге де көмектеседі. Кептірілген лавр жапырағы тұмбасын бауырдағы тасты түсіру үшін, асқазан ауруын емдеп, адамның асқа тәбетін ашу үшін ішкен. Біз бүгін осы лавр жапырағының үй жағдайындағы қолданыс жөнінде сөз етпекпіз. Егер де аузыңыздан жағымсыз иіс шығып мазалап жүрсе, күніге бірнеше рет лавр жапырағын сағызша соруға болады. Артынан бір сағаттай су ішіп, ас ішуге болмайды. Ұйқысы қашқан адамның немесе балалардың жастығының астына лавр жапырағының бірнешеуін сеуіп қоюға болады. Сонда сізді ұйқысыздық мазаламайды. Сондай-ақ лаврда ауру адам жатырған бөлмені микроорганизмдерден тазартуға қолданады. Ол үшін жапырақтың бірнешеуін ыстық суға қайнатып, 15 минут тәрелкеге бұқтырып қою керек. Бірнеше минуттан соң бөлмеңіз хош иістеніп шыға келетін болады. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Ең сұлу әйел жүкті әйел деп жатамыз. Ендеше телекөрермендер, сіз бен біз болып жүкті әйелдерге арналған сәнді киімдерді бірге тамашалайық. Әлемдегі ең сұлу әйел жүкті әйел. Жанарында бақыт, жүрегінде махаббат, ал ішінде жаңа өмір. Әр адамға кем дегенде күніне 2000 калория керек болса, жүкті әйелге 2500-2800 калория тұтынуға жетеген. Жүктіліктің алғашқы кезеңінен ақ жеміс-жидектердің түріне емес, нәріне көңіл бөліну қажет. Мамандар жүкті әйелдерге айран, сүт, сүзбе тәрізді ағарғанды және дәнді дақылдарды көптеп тұтынуға кеңес береді. Ал осы әдемі жүкті әйелдерге қандай киім таңдаған абзал? Бүгін осыған тоқталып өтейік. Аяғы ауыр әйел киім таңдағанда алдымен матасына мән беру керек. Яғни жібек, жүн, зығыр маталар жақсы. Киімнің пайызына да мән беріңіз. 95% мақтадан немесе вискозадан тұратын киімдер денені тітіркендірмейді. Кейде киім өңін бермес үшін маталарға 5% эластан талшығы қосылады. Қазірде жүкті әйелдерге арналған арнайы ыңғайлы және сәнді киімдер жетерлік. Оларды босанғанға дейін де кейін де киіп жүруге болады. Аяғы ауыр әйел киімнің түсіне де аса мән берген дұрыс. Мәселен, сары түсті киімдер қан айналымын жақсартады екен. Ал қызыл түс ас қорытуға көмектесіп тәбетті ашады деседі. Бірақ кейде қызыл түс қан қысымын көтеріп жіберуі де мүмкін. Иә, бүгінде жүкті әйел өзін жақсы сезіну үшін барлық жағдай жасалған. Дүйім дүниенің жалпақ жалғанның бар ғаламатын асылын сыйласақ та, ана алдындағы қарызымыз еш өтелмес сірә. Ең бастысы аналарымыз аман, бөбектеріміздің дені әрқашан сау болғай дейміз. Тәтті ұйқыдан оянып, біздің арнамызға қосылған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дейміз. Ал біздің келесі бейнесюжетіміз ацетон туралы болмақ. Сырт пішініне қарағанда еш зияны жоқ косметикалық тырнақ бояуын кетіретін сұйықтықтың құрамында жүйке жүйесі мен теріні зақымдайтын ацетон, толол, амилоцетат және зиянды формальдегид болуы мүмкін. Барлығы да косметиканың сақталу мерзімін ұзартатын қосынды, бірақ шын мәнде улы заттар. Бұл қосындылар мөлшерінің сәл көбеюінен теріге үлкен зақым келеді. Мысалы, тершеңдікті азайтатын формальдегидтің 0,5% дезодоранттар мен антиспиранттардың құрамы болады. Дегенмен ол күнделікті жуылып тасталады. Ал тырнаққа арналған сұйықтықтағы бұл құралдар терімен тырнақпен ұзақ қатынаста болады. Толуиннен адамның басы ауырып, құсып, тіпті ана құрсағындағы балаға да зақым келуі мүмкін. Жүйке жүйесінде өзгерістер, нәрестенің кемістігі, бүйрек, сүйек майының ауруы. Осы үшін Европада 5 жылдан бері косметикалық құралдар құрамындағы толуин мен формальдегид қатаң қадағаланды. Ресейде де формальдегидке шектеу қойылған. Абай болыңыз. Тырнақ күтіміне арналған құралдар сатып алғанда арзанына қызықпаңыз. Көптеген косметика өндірушілері орамаға толол мен формальдегидсіз деген арнайы белгі жапсырады. Нұсқаулығын мұқият оқып шығыңыз. Ал ацетон жасаушы кейбір өндірушілер бұл зиянды қоспалар орнына пальма қышқылы сияқты табиғи қосындыны қосады. Құрметті телекөрермендер, біздің түсірілім тобымыз сіздерге мынадай керемет кеңес ұсынбақ. Үйіңізді қараңғылықтан қорғайтын жарық шамдарды қалай таңдауға болады деген сұрақтар төңірегінде қызықты бейнематериалдар ұсынбақшы. Ендеше бірге тамашалайық. Жарық шам екі түрлі болады. Өндірістік және үй жағдайында қолданылатын. Өндірістік аты айтып тұрғандай, олар заводтарда, офистарда, жұмыс орындарында қолданылса, екіншісінің үйде көмегі көп. Сондай-ақ олар құрылымына қарай функционалды және декоративті деп бөлінеді. Функционалды, яғни жарық үнемдеуші болса, декоративті әдемілігімен ерекшеленеді. Жарық шамдар әртүрлі материалдардан жасалады. Хрусталь, әйнек, шыны, пластмасса, мата және қағаздан жасалатын да түрлері кездеседі.
кездеседі. Оны сатып алғанда міндетті түрде сапасын ескерген жөн. Пластик пен пластмассадан жасалатын жарықшамдар өте төзімді келеді. Ал шынымен хрустальдан жасалатындары көптеп сұранысқа ие. Жарықшамдар төбеге ілінетін, жарға ілетін, үстелге қоятын және жерге қойылатын түрлері болады. Қазіргі таңда дүкен сөрелерінде қаптап тұрған оларды өз талғамыңыз бен қалтаңызға қарай сатып алуға болады. Олар түнде бөлмеңізді жарықтандырып тұрумен қатар сәнді интерьеріңізді құрайды. Қазірде оның бағасы да қолжетімді. Мінекей құрметті көрермендер, бізге берілген аз ғана уақыт өз мәресіне жетті. Берекені көктен тілеме, еткен еңбектен тіле дейді ұлы Абай атамыз. Ендеше құрметті көрермендер, еткен еңбектеріңіздің тек қана жемісін көре біліңіздер деп, біз сіздермен қоштасамыз. Ендеше жұмыс аптасының бейсенбі күні сіздерге жағымды әсер сыйласын деген ізгі ниетпен біз сіздермен қоштасамыз. Амандықта жүздескенше ағайын. ТДК 42 телеарнасы әрдайымда қосылу болсын.